Республикалық мерейлі отбасы байқауына жолдама алғандардың бірі қостанайлық Жаңбыршиновтар отбасы. Өмірдің талай белестерінде шыңдалған шаңырақ иесі Зейнолла Абайұлы балаларында еңбекке баулыды. Бүгінде бірігіп атақты Москалев шаруашылығының байлығын еселеп жүр. Бірі техниканы сайласа, енді бірі малға қарайды. Еңбекпен есейген әулет шаңырағында біздің тілшімізде болып қайтты. Қарап отырсақ, Зейнолла Абайұлы Әулиекөл өңірінің тірлігіне 50 жыл өмірін арнапты. Қарапайым малшылықтан бастап, шаруашылық басшысы қызметіне дейін өсті. Мал өсіру ісін ғылыми жолға қойып, әйгілі Әулиекөл асыл тұқымын алуға көп тер төккен азаматтардың бірі. 1976 жылы құрмет белгісі орденімен марапатталып, 1980 жылы Қазақ КСР-нің еңбек сіңірген заттехнигі атағының берілуі сол ерен еңбегінің бағасы. Бұл екінші порода біздің Қазақстанда. Қазақстан белгілі 50 жылы шыққан. 1992 жылы Әулиекөл тұқымы. Шетелдің базығы, біз шетелдің малын бізге қарет жоқ. Жаңа өздері ана министрді айтып отыр ғой, жаңа өзіміздің малмен шұғылданайық, өзіміздің малды өсірейік. Үлкенде тыңдап өскен Зейнолла Абайұлы кезінде нағашы әжесінің қалауымен Бибіжамал апайға қосылған екен. Содан бері жұп жазбай келе жатқандарына жарты ғасырдан асты. Бес бала сүйді. Бүгінде сол бес ұлдан тараған үрім бұтақтары бір қауым елдесе болады. Бибіжамал апай қазір өсіп жетіліп жатсақ, ол үлкендердің берген бата тілеуінің қайырымы деп біледі. Әжем бар кезінде үлкен кісілер көп келетінді. Ақын аталарды болды. Көп бата береді әлі кісілер. Ой, балам, бақытты бол, бала шағаң қызығын көр. Мына қосағымен қосақ ар деп солай бата береді. Мүмкін сол кісілердің батасы да қабыл болған шығар. Бұл отбасында әке мен бала арасында сирек орнығатын өзгеше бір сыйластық қатынасты байқайсың. Қолында мүмкіндігі бола тұрса да, басқалар сияқты балаларын қалаға сүйреп оқуға түсіруге тырысқан жоқ. Тұңғышы Базарбайымен кәсіп таңдау жөнінде әңгіме өрбегенде, қолындағы бардың қадірін жете сезіну үшін ауыр еңбектің дәмін татып көр деп ақыл айтқан еді. Әке сөзін жерге тастамайтын Базарбай еңбек жолын бақташылықтан бастаған. Әрине жағдай болды, мысалы оқуға жіберуге бір жерге. Бірақ ал өзінің баландан ынтасы болды, сол бригадада жұмыс істеп, Ленин комсомолының сыйлығын алып, сол балалардың бәрі Құдайға шүкір, сол еңбек істеп, бәрі қазір ауылда. Балалардың барлығы әке басшылығымен бір шаруашылықта жұмыс істейді. Бірі инженер, бірі агроном, бірі заттехник. Енді бұл қатарға немерелері келіп қосылуда. Біз атамызды қатты сыйлаймыз, құрметтейміз. Қазпотребсоюз университетіне түсіп, оны бітірдім. Енді осы 4 жыл бойы атамен бірге жұмыс істеймін. Осындай ұрпақ сабақтастығы жалғасқан Жаңбыршиновтар отбасының береке бірлігі қашанда берік. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы.